Bizge erken mümkünçülük tamam jergitke şeyin biz baramız. Bırak biz uaktım jetpegende özleriniz uyumdastırdı. Ar auldan jaa pilotlu jobanı tanıstırıp koyup dehkandarga. Qaydan bile dok sizler. Biz aytpasak. Biz dayındap beremiz bäriniz. Ne aytatlar men bäriniz? Sazlatlar. Jok. Telefonla alamız, elektronda PDF fayl bes sizlerge jöreміз. Жалп қараңыздар. Орысша болады ма? Портфолио орысша, қазақша екі тілде жасаймыз. Екі тіл бойынша сіздерге PDF файлмен жібереміз. Оның ішінде примерно 35 сондай бет болады. Соны распечатан алып шығарасыздар, осындай папка саласыздар, жақсы киім киесіздер, сосын жергілікті атқарушы органның әкімдеріңізге барасыздар. Так, оның ішінде письмо болады. Министерствода письмоны бөлек жібереміз. Соны көрсетесіз, міне, жалпы ауыл шаруашылық министрлігінің мынандай хаты бар. Осы хат бойынша, оған қоса Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың инициативасы бойынша істеліп жатқан бұл проект, осыны қолдау бойынша сіз жұмыс жасау бізге көмектесіңіз, мен сізге көмектесуге келіп тұрмын. Осы бойынша берген кезде әкім оған айтқан барлық ауылдың диқандарын сіздерге жинауға тырысады. Осылай. Бірақ ешқандай агрессиясыз, ешқандай сен маған міндеттісі не әкім жаса деген ондай әңгімелер болмайды. Сұрақ сұрақпен. Бізде бар ондайлар, бір-екі случайларды көрдік ондайды. Ондай болмайды. Тиянақты оқыпты түрде, сыпайы түрде бәрінен сөйлесіп сыйласып. Егер жасамайтын болса. Тихан болу үшін тек қана тектесе болу керек па, жоқ жай? Бола береді, бола береді. Жалпы ауыл шаруашылығының кәсібіндегі бір нәрсе егетін болсаңыз болай шыққан кезде. Осы проектке қатыса аласыз. Қатысып жатқан кісі сұраған, Алматы қаласыңыз ба? Наурызбай ауданы. А, Алматы қаласы ма? Ай, Алматы қаласына қиын болады. Проблема шығар, жер жоқ. Енді мүмкіншілік болса, бізде 100 гектар жер бар, бірлесіп істейтін адам как раз деп жүреді. Вот, вот, вот. Алматы облысы Еңбекшіқазы ауданы Шел ауылынан барамын. Егер де бірлесіп жұмыс жасаймын дейтін кісілер болса, хабарласыңыздар. Вот, вот, вот. Осылай басшысы. Жаңа айтып отырмын ғой, тәрекке. Қазір ментор сайлаймыз ғой. Ментор сайлаймыз, одан кейін магистр сайлаймыз. Сол кісілер ана қап бар министрствосында. Сол кісілер бастап барады ғой. Сол кісілер жауапкершілігін алады да. Он адамнан бір бастық сайлаймыз ғой. Он адамға бір бастық сайлаймыз. Иншалла. Соны сол арадан жаңа әкімге әкімдікке барады. Он адамның артынан. Келіп жаңа әр аудан өздерімен шешеді. Енді бізде бізді шақыруға болады, қайдакет барады мысалға. Келген барады, егерде проблема болатын болса, қазекең барады, қазыбек шайып. Шешіледі де. Айтпақшы, жергілікті атқару органынан сіздердің жолдарыңызды жауып, я болмаса басқа бір адамдардың тарапынан жолдарыңызды жауып, бір іс-әрекеттер болатын болса, міндетті түрде осы Қазверн кооперативінің басшылығына, одан кейін комитеттің региональный өкілеттіліктері бар ғой. Бізде мысалы Гүлзира ханым бар, Дулат мырза бар. Осы кісілерге сразу жазып хабарласуларыңыз қажет. Сол бойынша біз оперативно примем и ол адамдармен сөйлесетін боламыз да. Ол жағы да бізде продуманный, обдуманный. Так что қорықпаңыздар, әуелі алладан қорқу керек, одан кейін барлығы енді өздеріңіздің қолдарыңызда. Бірақ сыпайы болыңыздар, беспредел болмайды. Бізге қазір мемлекетпен әдемілеп жұмыс істеп мақсатымызға жетуіміз керек па? Барып оларды қорқытып бүктіп қойбай тұрамыз, жоямыз емес. Біз өз мақсатымыз бар, сол мақсатымызға жетуіміз керек. Сосын біздің комитет Жетісу Алматы облысынан біздің комитеттің осы жерде мүшелері бар. Сол кісілерді бір таныстырып кету керек еді бізге. Дулат. Кім? Сіз өзіңіз таныстырып кетіңіз? Алмар Гүл ханым. Саламатсыздар ма, сәлеметсіздер. Аллаға шүкір бастап жатқан бастамаларыңыз. Алла, істеріңізге береке берсін, құрметті серіктестер. Осы бастап жатқан істеріңіз берекелі болсын, табысты болыңыздар, дами беріңіздер. Мен осы Алматы облысынан комитет мүшесімін, басқарма мүшесімін, есімім Алмагүл. Осы басқару комитет мүшесімін деп, онан кейін мен болашақта өзім бұрынғы мамандығым экспорттық сала болғандықтан, болашақта экспортпен шығаруға біздер сол саланы
белгілі. Және де осы Қарасай ауданында біздің үлкен өзінің жеке басында үлкен жер бар. 112 гектардай болады. Жаңа Наурызбайдың шығып жатсыз ғой. Осы Қарасайға байланысты үйге болса Алматыға жақын жерде жер жоқ адамдар қорылсын болады. Біз мүдделіміз сіздермен бірге жұмыс істеуге. Және де сіздердің кешке жатқан басқа болса, ары қарай алып кетіп, одан кейін әкімшілікке кіру жағын бәріміз шешуге мүдделіміз. Дулат бауырымызды Дулат өзі таныстырып кетсе. Ассаламу алейкум, ағайымыз, қалайсыздар. Үстіп, арман болатын біз үшін. Ледіне фермерство деген өзі үлкен бір сала. Өткен ғасырда басталған. Біз енді немен келдік та, научный подходпен келдік. Менің себеп жұлтылған мен осы Алматының асфальтнегі дейді ғой, асфальтник баласымын, өзінің қарышалары қарғалда, фабричныйда. Менің ең кенжем ерекше болып туылды. Ешқандай не жоқ, аутизммен ауырады, біздің оралағымыз айына кем сияқты. Сонда іздене келе, научный болғаннан кейін, не үшін бұл бала ауырды деген кезде, ең соңында аяғында мына гумин қышқылы, бульбамин гумин қышқылын іздедім. Біз қазір өткен ғасырдың 60-шы жылдары агрореволюция болды. Бұл кезде мына НПК дейді, натрий фосфор калийді тұздарын өсімдікке беріп, сөйтіп бүкіл мына қазір жеп отырған тамағымыздың 95% химический удобрениемен беріледі. Тек қана 5% ғана органикамен да. Ал біз былай қарасақ, қазіргі сөзбен айтқан кезде сүтті пакетті құр кәдімгі порошокпен ішіп отырмыз да, ал қаймағын қалдырмадық. Қаймақ дегенді ұмыттық. Тура сол сияқты гумин қышқылы ол өнімнің бүкіл өсімдік әлемінің қаймағы. Гумин мен фузба қышқылы. Сол менің арманым болатын осы верме фермерствоны дүниежүзінде қатты тараған. Мысалы сізге айтайын, Қытай мен Америкада США-да нені биогумус пен өскен өнімдерді стратегический тамақ дейді да, оны экспортқа шығармайды. Өздерінде ғана ол, өйткені өзінің балаларының, өзінің ұрпағын сыйлағаннан кейін, неғаннан кейін соларға ғана беріп сыртқа экспортқа бермейді. Қытаймен не ақш тура сол сияқты, мына өзіміздің қара өздерін өстіп жиналғаны мен үшін қатты қуантып. Тағы да менің айтпағым, өзім инженермін по образованию. Кішкене орысшам бар, кешіресіздер. Жаңа айттыңыз биореакторды. Мен өзім биореактор жинаймын. Егер не болса, осы жерде біздің Алматы облысы үшін мен төмен бағада беріп биореакторды 80,000 теңге ақшасын бересіздер. Қалған 2 квадрат шылаушым мен бартер қылып жасай аламын. Мүмкіндігім бар. Неге? Өйткені біз көбею керек, біз өсу керекпіз. Сол үшін ешқандай мархабат, мен әрқашан ашықпын. Қолымнан келгенше, өйткені неге жаңағы айтып отырған 5% деп отырмыз ғой, бізге айфон жасаудың немесе тарифта жасап биполистермен алысудың қажеті жоқ. Бізге Алла тағала сондай құдірет беріп болғанда Евразияның ең үлкен ортасында тұрмыз, және де біздің ауыл шаруашылық мықты. Ауыл шаруашылығы кеше мысалы бір жиналыста айтты, ең бірінші және соңғы министр вице-президент болған Асанбаев деген үлкен ағамыз болған. Сол кісі айтқан екен, бізге жаңағы айтқандай ненің қажеті жоқ. iPhone жасаудың не мүмкіндігі? Біздің мүмкіндігімізде бізде мал шаруашылығы бар, және де агропромышленность бар. Біз қазір агропромышленностьтің Швейцариясы болып аламыз. Қазақстан агродержава болып алады. Соған өздеріңіздің көздеріңіз біздің аяғымыздан мынау топырақ жатыр, боғ жатыр, егер мына мысалы көң жатыр да, сол көңнен не жасауға болады? Биогумус жасауға болады. Биогумус, сіздерге айтайын, 21-ші ғасырдың ресурсы. 20-шы ғасырдың ресурсы мұнай болса, 21-ші ғасырдың ресурсы биогумус. Ішіндегі гумин қышқылы. Самый несі. Соны егер білсеңіздер, сеніңіздер өздеріңізге. Мен қазір мына жерде, мен бастаған кезімде, ізденген кезімде бұл сала даже жоқ. Бізде мысалы өзбек 20 жыл алдыда кетіп бара жатыр. Ал біз мұнайға сенгенімізді бәрін химиямен өсіп
аяғы сонда ұрпақ шығып отыр да. 600 не. Сол үшін бізде мүмкіндік, үлкен мүмкіндік тұр. Сол мүмкіндікті қолдансақ, өстіп түріксек, ағаларымызға рахмет. Басында бастаймыз деген кезде мен жүгіріп Пермедегі ағаммен ең бірінші танысқандардың бірі өмір, менің өзім ұстазым. Тәжірибем мен ешқандай ашықпын. Егер жаңағы биоректор жасаймын десеңіздер, мен жасап бере аламын, бәрін запуск етіп беремін деп аламын. Бұл жерде эмбактериямдан бөлек, тағы эмбиогумды біз мына жыл сайын мында өсіп отырамызды, соны көбейту керекпіз. Көбейтсек, сонда мына аяғымыздың астындағы из говна мы можем сделать конфетку. Нам не обязательно. Аяғымыздың астында тұр мұнай. Сол мұнайды біз 21-ші ғасырдың мұнайын мына гумен қышқылын алсақ, сонда ертең өсеміз. Әрқайсымыз жаңа ағамыз айтып отыр ғой, 80 миллион теңгенің ақшасын жасады. Мына біздің аймақтарымыз бір квадраттан бір жылда 500 квадрат жасады. Мүмкіндік бар, просто сену керек те соған. И соған тұрашылайсың, иә, ол аңдап жатып алып, ондай әңгіме жоқ, шылаушының өзін өзі қарайды деген әңгіме жоқ. Оның технологиясымен, несімен, ақырын, ақырын, сабырмен, бірақ байытады, бәрімізді байытады. Оны ешқандай, ертең біз мысалы мына өзбектер нені 50 мың теңгеге алады, бір жыл көңді 50 мың теңгеге алады. Өзбектерде мал жоқ, ал бізде мал деген жатыр. Қазір қарасаң, бізде 5 мың малы бар, келген нарынқолда бар. Жасайық дейді, тек қана бізге, тек қана мына көзбен жеткізу, үйрету, менің өзімнің мына научный подходпен мынаның бәрін ізденіп, өзім ізденгенімді салу, өзім ұстаздың баласы болғаннан кейін маған ұстаздық ету, ол ешқандай не емес. Рахмет, қуаныштымын, өстік. Осы жылы қазір өзі оқыту орталығы ең бірінші нақтан аккредитациядан өтті. Одан кейін осы комитетте комитет басқармасының қолдауымен дауыс беру арқылы вермифермерлерді оқытуға және аттестаттауға сертификация жасауға құқығын алды. Оқу онлайн жүргізіліп жатыр, оны білесіздер. Бірақ біздің сала бойынша оқу деген онлайн болмайды. Сол кісіге барып шылауды алады, оны сонымен бірге базаға қойып, үйрене ма, үй жағына барып қойып, ұстаздан ұстаздан көріп, ақыл кеңес алып, үйрене ма, ол жер маңызды емес, үш ай практикадан өтеді тәжірибеден. Бұрында уже өнімге гарантия пайда болды. Кернеген елдерге орнысы соны айтқан білесіз. Гарантия бұрында келмеген ұстаз. Сосын келіп берілген мастер оларға анықтама береді. Неден үш ай практикадан өтті деген. Сол анықтама аттестаттау комиссиясына өткізіледі. Аттестаттау комиссиясында протокол толтыру арқылы ғана сіздер екінші аттестатқа ие боласыздар. Одан кейін нақтың ішінде комитетте бізде сертифицированный поставщик болашақ сіздердің мамандықтарыңызға сондай сертификатталған фермерлер боласыздар. Соған дейін акселератор тіркей болсайды. Болашақта енді біз алла қаласа бір жылда Қазақстан бойынша 200 кооператив құрылады деп есептеліп отыр. Кез келген кооператив өнім қабылдайтын кезде тізім ашып қарайды. Тек қана тізімде бар оқыған үш ай практикадан өткен кісілер ғана өнімін өткізе алады. Ол не үшін дегенде ұстаздың гарантиясы арқылы деген сөз болады. Ол сұрақ өте көп қойылып жатыр, қараңыздар, біз тайтай басып енді бастадық та, асын бұсын үйреніп жатырмыз, оны сабақта өткен кісілердің бәрі біліп отыр. Ал біздің оны қанша уақытқа созылатыны біздің қалай дамығанымызға байланысты. Үш жылда керемет дамып кетсек, институттың қолдауымен айтуған мұқаш бекітілді ғой ғылыми қызмет, сол кісілердің қолдауымен керемет дамысақ, үш жылдан кейін біз шамәлі білім дамыту курсын қосуымыз мүмкін. Ал ол үш жыл, бес жыл. Әзір бірінші жүріп үйреніп алайық, оны шамәлі бір екі жыл өткеннен кейін әрі қарай талқылайық. Ал енді болашаққа келетін болсақ, мың адамды қазір комитет тарапынан, нақ тарапынан құжат дайындалып жатыр. Грантқа вермифермерді кіргізуге. Жұмыспен қамту орталығының ішінде именно біздің вермифермерлер жоқ, үкімет сіздерді көрмей тұр. Қазір жаңа жылдан кейін құжаттар дайындалып жатыр, комиссиядан өтеміз. Соның классификаторына қалай вермифермер кіреді, оның ішіне бір жылда 100 000 адамды оқытуды кіргізбекшіміз. Сол кезде оларды үкімет төлейді, бір ай оқу, үш ай практикасында оларға стипендиямен оқытады. Қатарымызды толықтырудың бірден бір тиімді жолы сол болып тұр. Және үш ай практиканы, ол бір ай курсты оқығанмен, үш ай практиканы қазір мастерлер белгіленеді ғой.
Басы солар мен қазағы кесім жасаймыз. Басы сол жерде болады. 3 ай сорадан өтеді. Бірінші шылаушын сатып алады сол кісіден. Ол жерде анықталған жоқ. Өкімет төлейді ма шылаушынға? Әлде өз сатып алған ба? Ол жағы белгісіз, анықталған жоқ, айтпай қояйын. Бірақ 3 ай практиканы сізден өтеді. Шылаушынды сізден алады. Бірақ дәл сол технологияны біз қабылдаған евростандарттың технологиясын мастерлер мен фермер дәл солай үйретіп шығуға міндеттеледі. Болашақтағы сол 5 миллионға жетудің бірден бір жолы өкіметке қарай документ кеткен кезде январьдың ішінде бізден 1000 адам оқыған болу керек, фундамент сол болып тұр.